бұл 300 мыңнан кешірген аз, ол толықтай кешіру керек. Біздің мемлекеттің жағдайы жетеді оған. Дұрыс әрине, халықтың жағдайы қазір нашар ғой. Біреу, мысалы, мен өз басымды айтатын болсам, мен балам бар, күйеуім жоқ, мысалы, мамам жұмыс істемейді, үйде інім де жұмыс істемейді, жұмысы иногда бар, иногда жоқ, мысалы. Жартылай дұрыс, жартылай қате ғой. Неге қате? Енді айтып жатыр ғой жазып. Халықты алдап жатыр деп. Енді біреуге шамал болса да көмек. Инвалидтарға, многодетныйларға и немене деді малоимущийларға. Қалғанымыз сонда біз немене? Пенсионерміз алды кредит. Неге біздікін списывать етпейді? Соған вопрос, сол вопросқа ответ берсінші Тоқаев. Бәрінің басында кредит бар. Шамалы болса да, шамалы емес, даже біраз көмек болып жатыр қазір. Мысалы мен өз басымда кредитім бар. Мысалы мен ай сайын уақытымен төлеп жатырмын. Енді мен де өзім ойлаймын, менікін де неге жауап бермеске деп. Енді әркім өзінің онда документ өткізгеніне қарай байланысты шығар деп ойлаймын. Менде екі балам бар, міндетті түрде неге ол көп балалы отбасында не? Көп балалы отбасы, отбасыда екі баламыз бар, отбасы емес пе? Үкімет өзі тізімге несін алады ғой, әр семьяның жағдайына қарай береді ғой енді ол. Енді оған тізімге алмаса жағдайы не қылмайтын шығар, ол жағдайы көтеретін адамдар шығар енді. Енді ол халық бірде бәріне бірдей бере бермейді ғой енді ол. Ну, некоторые да, берут, чтобы не отдавать. Ну, это, конечно, неправильно, которые берут для того, чтобы не отдавать. Если ты взял, то взял на себя обязательство, ты обязательно должен отдать. Мен, например, өзім инвалидпін. Я второй группы пожизненно. Неге это самое дұрыс деді? Менде де кредит болып жапты. Рахмет.